Екі қоғамдық көліктің қатысуымен жол апаты орналды. Оқиға 30 шілде күні сағат 11:00 шамасында. Орал қаласының Дәулеткерей мен Мұхит көшелерінің қиылысында болған. Дәулеткерей көшесімен келе жатырған нөмірі 39 қоғамдық көлік Мұхит көшесі бойындағы жолдағы нөмірі 30-ды қоғамдық көлігіне жол бермей соқтығысқан. Соққы салдарынан бір автобус жанға құлап тоқтап тұрған Toyota Camry автокөлігін басып қалған. Белгілі болғандай апаттан зардап шеккен 14 адам қалалық ауруханаға жеткізілген. Атап айтқанда 1990 жылғы әйел адам бас ми жарақатын алып нейрохирургия бөліміне жатқызылған. 1971 жылғы әйел адамның үш қабырғасы сынып, дәрігерлер оны отаға дайындап жатыр. Ал 1976 жылғы бұғанасы сынған әйел адамды политравма бөліміне жатқызуға көндірген. 1962 жылғы ер адамның екі қабырғасы сынған, алайда ол ауруханаға жатудан бас тартыпты. Қалған жолаушылар аяқ қолдары мен өзге де дене мүшелерінің жұмсақ тіндерін соғып алған. Амбулаторлық ем алуға жолданыпты. Аталған факты бойынша қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілерге, жолаушыларға, жаяу жүргіншілерге жолда абай болып жол ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді.